Сәлем, ё-моё, уақыт өтпей жатыр ғой. Ема, 52-де 67-ші нем барып тұр. Қараңыздар. Help, help дейді. Ема, құтқарыңдар дейді бізді. Не болып жатыр? Короче, біздерде бүгін Roblox ойынында біздер қатты жүгіретін боламыз. Help, help дейді. Короче, біздерде мына жерге келуіміз керек. Да? Франция. Неге адамдар қозғалмай тұр или ойнамай тұр ма ешкім? Skip. Мхм. А, жоқ, бұлар секіреміз дейді, кеттік ал. Help, help дейді. Мынау қалай сонда, а? Ема, уақыт өтіп жатыр. Секіру керек. А, міне осылай секіреміз. У, аш. Ашпай тұр міне. А, енді ашты ғой. А, қасымда адам қыз ашқан сияқты. Неге секіре алмай отырық қой әлі? А, мынаған секіру керек сияқты. Ту, жүрмеу керек еді да. А, ай, секір, секір. Ей, кірші енді. Кіре ғой, кіре ғой. А, болды. Ей, секірмейсің ғой сен, секіре қойсайшы. Әне, әне, әне. Мә, ай. Әдемі. Ми сияқты секірмейсіңдер ма? Ё-моё. Мынау қалай жүреміз? Мынау дейміз, кеттік. Ё-моё, шығып кеттік. Жеңіліп қалдық па не уже, достар? Финишке жету керек біздерге. Кеттік, қайтадан басталды. Міне секірдік. Тағы да көреміз. Секіреміз. Жер асты нән тайғақтар екен, кәдімгі үшкір-үшкір таяқ ше. Ей, секірші, неге секірмейсің? Секіре ғой. Кеттік, тағы да бір мүмкіндігімізді көрейік. Қалай қарсы алады екен мынау? Міне керемет. Йо, ох, тағы да. Ту, сен секірші, ж. Қалай да секір. Кеттік, міне. Тағы да көреміз. Мхм. Осылай, тағы да бір. Осылай. Секірші, секірші. Секірмейсің ба, не? Қиын ақ екен де, мынау қиын екен, достар. Міне көреміз, тағы да. Тағы да бір секіру. Жақын тұрып секірмесем. Ту, секірмейді, мынау бір жоқ бар ғой. Йо, қатты екен вообще. Мынау ақша керек дейді, бай сатып алу керек дейді, оны сатып алмаймыз. Жете алмай отырық қой біздер. Жету қиын болып тұр екен. Мхм. Мынау не? А, мынау жолдар сияқты осылай. Міне әдемі, әдемі секірдім. Енді ашамыз. Кеттік, секір енді. Ох, о, мына жер қандай? Ема. Уже бір адамдар кетіп қалған ғой. Жүгіреміз, өзі жүреді міне. Осылай тек моментінде тек секіре бересің. Өзі апарады ғой, апаратын жолына да. А, мына жерде секіріп кету керек еді. Мхм. О, ема, құттай қалып еді. Е, қиын болып тұр ма не? Оңай сияқты еді ғой бізге. Оңай еді ғой, неге жүрмей қалдың? Мхм. Тағы да. Міне. Ана қызға жетіп алуымыз керек қазір. Бізден асып кетейін деп тұр. Ту, секірмейсің де сен де. Секіргісі келмейді вообще. Ту, мына жерде асығып қойдым тағы да. Тағы да бір көрейік. Міне келе жатырмыз, келе жатырмыз. Ужастик қайда, ужастик? Ту, секірмей қалып тұр, мен баспай қалып тұрмын ба? Көрейік. Тағы да бір. Міне, әдемі шығып отырмыз. Осылай енді осыдан өтіп кету керек. Ең оңайынан өтіп кетсек болды. Қиыны ма или то баса алмай қалып тұр мен. Қиын болып тұр. Міне, басып отыру керек. Осылай, осылай, осылай. Міне, секірдік. Ё, міне, вообще үлкендеу ма бірдеңе ғой. Ё, мына қыз кәдімгі секіргенде де секіріп тұр екен кәдімгі. Ух, бір неден ғой тек. Әдемі өтіп кетесің ғой. Ё-моё, мынау қалай вообще? Жерге түсем ба? Как это? Жерге түсетін сияқты менің ойымша да. Жерден көтерілесің деп тұр ғой. Міне, міне. Жерден көтерілесің. Осылай, короче, баса бересің деп тұр ғой саған. Жүр деп тұр ғой, міне. Ема, мынау қиын екен. Ема, достар. Мынау кәдімгі сары. Не, қатып қалған мұз ғой мынау деген. Қатып қалған мұз екен, ё. А, тек жүгіре берсең болды екен мынада. Жүгіре беру керек екен тек. Ё-моё, мына жерден секіру керек. Қиын ғой мынау деген вообще. Қалай секіретін адам? Ана қыз асып кеткен сияқты уже да менен. Ё-моё, жүру қиын, басың айналып кетеді ғой кәдімгідей. Мынандай тастардан. Ема. Міне, біреу, екеу қалды, давай. Ту, секіріп кетіп тұр ғой, секіріп кетіп, неге секіре береді мынау? Давай, досым, давай, кеттік. Досым да жоқ қой менің. Ё-моё, обидно бар ғой. Ешкім ойнағысы келмейді менімен кәдімгідей. Ешкім жазбайсыздар, достар, вообще бар ғой. Ойнайық сізбен деп. Қорқамын мен өзім. Мынаны қараңдаршы, қорқып жатырмын мен кәдімгідей. Әзер ешкім айтпайды маған. Өзің деп, вот деп бір секіресің, бір секіресің, болды. Бір секіресің, бір секіресің. Міне, қорқамын мен бар ғой, кәдімгідей қорқамын мынадан. Мына жақта ештеңе жоқ қой. Да, help дейді. А, анандай бірдеңе алып алған сияқтымын ғой мен, короче. Да, кеттік, тағы бір мүмкіндігімізді сынап көрейік. Қалай секіреді екенбіз. Біреу. Қыз өтіп кетті ау деймін да, или ойнап отырмын әлі. Секіріп кеткен сияқты ол бірден. Бірден жақсы ойнап кеткен сияқты меніңше. Міне, өте алмайсың. Секіру қиын, былай қарап тұрсаң. Ё-моё, мынау қиын ба не маған? Ту, өте алмай жатырмын. Мынадан өте алмай жатырмын. Сендер қай жердесіңдер, достар? Мынадан өту қиын болып жатыр маған. Өтіп кете қояйын деп едім, болмайды ғой мынау деген. Ё-моё, болмай тұр екен. Басым ауырып жүріп тұр ғой уже. Ё. Давай, ал осылай кеттік. Тағы да, тағы да. Енді қорықпашы, қорықпай секірші. Аха, қорықпа. Ту, қорықпасай. Қорықпашы, қорықпа. Давай, кеттік. Енді бір, енді бір. Давай, тағы да бір секірсең, енді бір секірсең, қозғалмашы бір орында. Қозғалма, қозғалма. Бір секір. Ей, бір секірсейші. Бір секірсейші. Бір секір. Бір секір. Ту, қозғалмай қоюшы қызым. Қозғала береді бар ғой, мынау деген қозғалған сайын жүрегіңе тиеді ғой. Жүгірмеш, жүгірмеш, қорықпай секірші, қорқып секіресің сен бар ғой. Қорқа беретін бір жаман да. Қорықпа деймін, қорықпа. Қорықпа, міне. Қорықпа, міне осылай. Қорықпаймыз, тағы қорықпаймыз. Міне осылай. Тағы бір. Міне осылай. Міне осылай, міне қорықпай секіргеннің арқасында. Көрдің бе? Міне болды. Қорықпау керек қой тек міне. Ох, мыналар не вообще? Кеттік. А, мынау, короче. Больница жататыны бар ғой, балақайлар жататын бар ғой, содан өтесің мына жерде. Мынау алу керек сияқты маған да. Алайын ба, алмайын ба? Жоқ, бермейді ғой ешқандай. Кеттік. Міне аппарат өзі де. Мә, секіру керек, анау лазер екен ғой. А, анау лазер. Лазерден секіріп-секіріп өтсең, сонда сен қарай өтеміз. Кеттік. Біздерге әлі финалға өте көп бар екен, бірақ енді көрейік не болса да. Ал, skip дейді. Мынадан қалай өтеді екенбіз? Ту, мына жүру керек па или как? Мынау вообще қиын сияқты ғой. Ема, no James beyond the point дейді. Йо, өте алсаң, өте ал, өте алмасаң, өле қал деп тұр ма не маған? Ту, қиын болып тұр мыналар ғой кәдімгідей. Қазір біздер секіріп жүгіріп өтуіміз керек. Ту, тез қозғалып қойдым. Міне тағы бір досым келе жатыр. Бірге секірейікші, иә ма? Бірге секірейікші. А, суға барам ба мен? Короче, лазер бар, лазер. Лазерден өтсек, біздер ары қарай кетеміз. Кеттік, жүр. Бірге секіріп өтейік. Ту, мен тағы өліп қалдым. Екеуміз бірге өліп қалдық. Тағы да көрейік, кел. Еще мүмкіндігіміз бар әлі біздің де. Біздер уже финалға келіп қалдық қой. Финалдың еще ортасына да келмептік қой. Неге, достар? Біздер секіреміз, қуанамыз. Міне, міне, міне осылай. О, міне кеттік. Ту, майо, не істеймін мынаны мен? Қалай өтемін мынадан? Достар, айтыңдаршы. Қалай өтуге болады мынау? Фу, лазер. Жүріп келатып секіру керек па или? Жүріп келатып секіріп көрейін. Тағы да да келе жатыр. Жүріп келатып, жүгіріп келатып секіріп кету керек. Міне. Ту, секіруді тағы да басуды ұмытып кеттім. Біреуінен өттім, екіншісі қиын болып қалды. Бұл жерде неше лазер бар? 3 лазер бар ғой. Ё-моё. Өте қиын. Не істеймін мынаны, достар, айтыңдаршы. У, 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 у. Ту, өте алмадым, достар. Ал, достар, келесі видеода жалғастырамыз. Маған тіркеліп, лайк басып кетіңдер. Қолдаңдар мені, достар. Қолдасаңдар, мен сендерге тек қолдап беремін. Лайкпен тек, иә ма? Достар, сіздерден күтемін. Келесі кездескенше сау болыңдар.